Ақтауда білім, ғылым, инновация тақырыбында жас ғалымдарға арналған конференция өтті. Облыстың жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының қолдауымен ұйымдастырылған шара Маңғыстау өнертапқыштар коалициясы жобасы аясында өтті. Мақсат аймақтың ғылым саласында ізденіп жүрген өрендерінің басын біріктіру. Конференцияға білім мен ғылым саласында жетістікке жеткен спикерлер шақырылды. Солардың бірі жеті тіл білетін полиглот Мәди Фазыл. Ол оқушыларға тіл үйренуде маңызды кеңестер айтып, тәжірибесін бөлісті. Адам өзін жеке кәсібімен айналысатын болса да, кәсіби дамуы болса да, мысалы, тұлғалық дамуы болса да, кез келген жерде адам тілін қолданады. Өзінің ана тілісі бола ма, қазақ тілі, ағылшын тілі бола ма, басқа тіл бола ма. Кез келген салада біз тілді қолданамыз. Қай жерге барса да бала сол тілмен жолығады, тілмен кезігеді. Ертең жұмысқа орнығатын болса да, шетелге мұхит асып, шетелден білім алатын болса да, бәрібірде тілдің орны бөлек болады. Сондықтан да біз осы ағылшын тілін қалай тез үйрену керек. Енді тез демей қояйық, бірақ эффективті, өнімді қалай үйренуге болатынын жайлы айттық. Жоба аясында алда тағы бірқатар шара өткізу жоспарланған. Сол арқылы әсіресе ауыл жастарына қолдау көрсетуге басымдық берілмек. Аталған жоба аясында жыл басынан бері осы аймақтағы әлеуметтік мәселелер шешуге бағытталған IT шешімдерді ұсынатын облыс хакатон ұйымдастырылды. Және дәл қазір аймақта жастарға арналған стартап байқау жүріп жатыр, өтінім қабылдау жүргізілуде. Жалпы жоспар бойынша жылдың соңына дейін біз осы жоба аясында екі инновациялық байқауларын конкурсын өткіземіз деген жоспарымыз бар. Аймақтағы, оның ішінде ауыл аймақтағы жас өнертапқыштарды анықтау және оларға осындай бір алаң ұйымдастырып беру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Интеллектуалды конференцияға қатысушылар робототехника, инновация бағытында тәжірибе жиған азаматтарға сұрақтарын қойып жауап алды. Сондай-ақ 20-ға жуық білім алушыға аймақтағы мемлекеттік жастар саясатының іске асуына қосқан үлесі үшін алғыс хат табысталды. Мөлдір Батырбай, Саламат Қайыпов, Дидар.